Бишкекти бір керемет білетін адам сияқты. Нұржанды алып келіп, кәдімгідей бір баламды қыдырып жүргендей қыдыртып жүріп. Күшті жеріне алып келдің бе, шын бөлек екен. Күшті жер ме екен? Президенттер қай жерінде отырады? Президенттер ар жақта отырады, анау ар жақта. Күшті білетін адамдар. Бұны қараңдар. Бишкектеміз. Өте әдемі болып тұр. Погода да әдемі болып тұр. Адам аз центрда. Өткен сәл кешірек аралап жүрміз, адам жоқ кезде специально. Қалай екен Нұржан Бишкек? Ұнады ма? Келіп тұр енді, сесіңе. Келіп тұр осында. Ал құрметті достар, баршаларыңызға қайырлы кеш. Біз Алматыға жетіп алдық, Аллаға шүкір. Сағат 3-тен 15 кетті біздің сағатпен, Қырғызстандықмен сағат 4-тен 15 кетті. Бір сағат алдыда ғой енді. Аман есен жетіп алдық. Жақсы сапар болды. Қырғызстанға барып, киноға да үлгердік. Жаңа адамдармен де таныстық. Ортамыз кеңейді деп айта аламын. Тауарларды тасып, клиенттерге үлгердік. Шүкір, Алматыға да жетіп алдық. Жақсы сырласып, Нұржан екеуміз барғанда да, қайтқанда да бос барып, бос қайттық. Екеуміз ғана болып, біраз әңгімелер айтып, сыр шертісіп, бір-бірімізді былай айтқан кезде бұрын бірге отырдық қой енді. Оған қарағанда осы жол екі адамның негізінде жақындатады ғой негізі. Біраз әңгімелер айттық екеуміз. Ешқандай музыка да тыңдаған жоқпыз, чисто әңгіме айтып барып, әңгіме айтып қайттық. Солай. Аман есен жеттік, сәресін күтіп отырмыз. Сәресін ішіп, бұйыртса ұйықтаймыз, ертең күйбең тіршілік қайтадан. Ал достар, бізде бірге тұратын баламен екеумізде ортақ бірақ келді. Қазір звондасам алмайды, домофонға звондасам да алмайды. Ұйықтап қалды ғой деймін. Бұл сезбей ұйықтайды, қасындағы дос бала. Енді біз бүйтіп оятамыз қазір. Ұйқысы деген мощный қалмаш. Ашса есікті. Есікті аш. Все. Қазір енді домофонға звондаймыз, сонымен есікті ашады. Кіреміз да сәресінге дайындаламыз. Свитті жақ қойып ұйықтайды. Қорқама. Өстіп айналып келіп оятып алдым. Читаем директ. Бабы, Иә, и директте толған осындай мартта тыква жеуге болмайды деп айтып жатыр адамдар да, Асек. Соны Асек сұрап жатыр енді. Тыква қайдан біледі бірінші март келген? Ол білмейді. Оның барлығы миф. На самом деле, сіздер асқабақты турап жатқан кезде көресіздер ғой, іші көгеріп кеткен ба, жоқ па деген сияқты. Семечкаларынан ақ байқауға болады, свежая она или нет деген сияқты. Сондықтан қазіргі негізі ол кезінде көкөністерді сақтау әдісіне байланысты құрылған миф. Қазір қысы жазы жей берсеңіздер болады негізі. Біз енді жазда жейміз деп айта алмаймын, бірақ күз, қыз, көктем ол кездері жей береміз. Қорықпай жей беріңіздер. Там что такого? Это не доказательно. Сердце 7 лет стучит, кимесем де Армани Гуччи. Арғарай? Тамилана, қай классың сен? 4. 4-ші класс Тамилана. 4-ші класс оқушыларға не тілейсің? Бақытты и потом бір-бірлеріне тиіспей. Бұл қалай тиіспей деген? Ну, тиіспей деген, когда бізде класстастарымызды, короче, анандай қамқорлы болып и бірге класстастар болу үшін. Что всегда бірге жүру үшін класстастармен и олармен бірге бәрінен дос болу үшін бір адам қалмасын. Сегізінші марттарыңызбен. Сегізінші марттарыңызбен. Сондай жақсы бер. Негіз бұл кісі спортсмен ғой, баяғыдан бері ондайды көріп тастаған, Рас қой, Спортсмендер сборда ерте тұрады ғой. Шынымды айтшы, мен сені зорға ояттым ғой жаңа. Өтірік айттым. Мен ғой ояттым сені. Сындай қалалайшы деп На завтра кім томьям жейді? Но кислый ғой соус шы. Соус кислый болғандықтан осын жеп жатырмын.
Таңғы асқа. Сен таңғы асқа өміріңде том ям жеп көрдің ба? Таңғы асқа том ям жеп көрдің бе өміріңде бір? Бұл сезім бөлек қой. Өзім ғана түсінем. Так, Элиф. Ой, Эльф. Это нормально, қыздар енді. Эльф. Осы жерде келін лагеніме осы бір кісілер арқылы 100-ді құятынын білдім ғой. 100-ді құю керектігін білмептім келінге осы күнге дейінші. С кем поведешься, от того наберешься деп. Мужамның арқасында бәрін біліп жатырмыз. Ресіне 30 күн бойы тұрам екен, ойлаңыздар. Ораза ұстаған мен тең екен. Сәресіне мысалы жолдасыма тамақ беріп жүрмін күнделікті. 30 күн бойы мен таңда тұрам, мен вообще тамақ ішем сонымен бірге. Сонымен кешке дейін, кешке бірақ жеймін ғой, арасында бит-биттен, бірақ кешке бірақ жеймін. Почти что ораза ұстаған мен тең болып тұр ғой. Сондай болып тұрады екен. Всем привет! Ассаламу алейкум. Эффектпен қалай болады десе? Адема. Всем пока. Твой сторис все-таки. Я рядом с ним слабая. То есть рядом с ним я хочу быть женщиной. Я хочу, чтобы за мной ухаживали, чтобы мне помогли. Гастроэнтерологқа бардым, куча дәрілер жазып берді. Одан кейін диета номер 5 дегенді берді. Диета номер 5 ұстанасың деді. Одан дәрілерді ішесің деді, одан қайттан келесің деді. Дуоденальное зондирование, помните, сұрап едім ғой. Жасатпайтын болдым. Оны жасатқанымен не екен? Бәрібір де қайттан толып кететкен өтің. Толық жоқ, сонымен бір аптадан кейін келіңіз. Желчті выводить етеміз таблеткалармен деді. Желч толып кеткен ғой өтіме. В общем, қаратыңыздар. ФГДСтен камерамен асқазаныңыз қарайды. Құдайшыға шүкір, язва ештеңке жоқ екен. Бірақ өт көп деді. Сондықтан да сол нәрсемен қазір күресіп жатқан жайым бар. Шуақ дәрі ішіп жүрмін. Қазір вообще су көп ішіп жүрмін. Содан кейін де емделіп жатқаннан кейін ораза ұстаған жоқ. Теплицам әдем болып жуып тұр екен. Ойдай! Не болды? Ё-моё! Оталған ба, оталмаған ба? Оталып тұр екен, ё-моё. Сондай тұрмызды көріңдер ме?